не істеп жатырсың? Мен планкада тұрмын, балам. Планка деген не? Планка бұл жаттығу. Мам, маған мультфильм қойшы, өтінем. Маған қыздарды мектептен алып кету керек. Мүмкін папаларың қоса. Жаным, құдай үшін, Темірханға мультфильм қойшы. Тима, балам, анаңа көмектесіп ойыншықтарыңды жинай аласың ба? Мен қайтып келгенде міндетті түрде мультфильмдерді қосам. Келістік пе? Әрине, анашым, сен үшін бәрін жасаймын. Жарайсың, Темірхан. Саған әрдайым сенуге болады. Бастайық. Дайын. Мама риза болады. Ал егер... Енді дайын болды. Ой, маманың неге сонша шаршайтынын енді түсіндім. Мам, сәлем інішім. Мама қайда? Сұлу қайда? Мама дүкенге кетті. Ал Сұлу бақшада маңызды шаруасы бар деп айтты. Бұл бөлме неге сондай таза? Сен жинадың ба? Иә, мама маған айтты. Лала, сен не істеп жатырсың? Маған портретті аяқтауым керек. Шабытым бар кезде. Жоқ! Неге айғайлайсың? Суретті басқа жерде сал, заттарыңды алып кет. Күні бойы осы жерде жинап едім. Жарайды. Ал балалар, папаларыңның көңілін бөлмеңдер. Жарай ма? Шетелдік әріптестермен маңызды кездесуім бар. Ой! Иә, қазір, 1 минут. Мяу-мяу. Мяу-мяу. Қалайсың, пап? Менің жинағаныма ешкіммен бермейді. Сұлу! О, Тима, саған T-Rex туралы оқып берейін бе? Сұлу, сен диванда мұждың! Мен... Маманың өтінішін неге ешкім ойламайды? Не? Кешірші. Мен күні бойы жинап жүрдім. Басқалары болса қайтадан шашып жатыр. Жетер енді. Мен келдім. Мам! Сәлем, балам. Мам, қарашы, мен бәрін қалай жинадым? Тима, не деген ақылдысың? Менің ойымша бұл жер ешқашанда осы сияқты таза болған жоқ. Себебі мен ойыншықтарды жинадым, шаңды сүрттім, еденді жудым, және ешкімді кіргізбедім. Бәрі сен үшін, анашым. Балам, сен мен үшін ғана үйді жинаған жоқсың ғой, солай емес пе? Сен отбасымыздың үйде жақсы және жайлы сезіну үшін жинадың. Біреу, шібіреге келіңдерші. Тима? Пап, Лала, Сұлу, кешіріңдерші. Мен енді сендерді қумаймын. Тіпті сені де, Лала. Рахмет, балам. Үйді керемет жинап тастадың. Менің портретімнің суланбағанына жолым болды. Бірге мультфильм көреміз бе? Алақай, мультфильмдер! Ал менің портретімді саласың ба? Иә, әрине. Мам! Сәлем, балапандарым. Кәнеки, менің маңызды жаңалығым бар. Мен сурет сайысында бірінші орын алдым. Лала, мен сен үшін өте қуаныштымын. Рахмет, Сұлу. Сонымен, қараңдар маған не сыйлады. Вау! Жарайсың, Лала. Астарың дәмді болсын. Мен жоғарыда жұмыс жасай тұрам. Шуламаңдар. Жарай ма? Жарайды, анашым. Ей, сен не істеп жатырсың? Жасылын берші. Жоқ, өзім де жеп үлгермедім. Бірақ мама астарың дәмді болсын деді. Демек бұл бәріне арналған. Бұл менің сыйлығым. Оны қашан және кіммен бірге бөлісіп жетінімді өзім шешемін. Лала, сен не? Сараңсың ба? Мен бе сараң? Солай ма?
бұл менің сыйлығым. Сенімен мүлдем бөліспеймін. Сенімен де сұлу, бөліспеймін. Бөлмеме барып, бәрін өзін жеймін. Ой, ыңғайсыз болып қалды. Шынымды айтсам, мен дәмін татып көргім келді. О, сұлу, сен ақылдысың ғой. Өз мармеладымызды жасайық. Бұл сараңмен бөліспейміз. Сосын ол мені сараң деп мазақтады. Мені де құттықтаған да жоқ. Сұлу да. Бірақ сұлу мен үшін қатты қуанды. Жарайды, мен бұған лайық екенімді өзім де білемін. Солай ғой күнім. Енді желатинді жақсылап араластырыңыз. Енді жеуге бола ма? Әзірше болмайды. Біріншіден желатин қатып мармелад сияқты болу керек. Қазір арнайы ыдыстарға қойып алайық. Сұлу, сен сондай ақылдысың. Бізде мармелад көп болады. Дәл солай. Бірақ мамаға бірнешеуін қалдыру керек. О, папаға да бір табақ жасыл қалдырайық. Ол ұнатып қалар. Және алдағы ата-әжемізге де жібереміз. Олар қуанып қалар. Және де... Сұлу, бұл біздің мармелад. Бірақ Тима, сен сараң емессің ғой. Мен... Сұлу, өтінемін, кешірші мені. Мен бағана біреуге ашуланған болатынмын. Соның кесірінен байқамай сағандай қаладым. Сондықтан, міне, менің мармеладымды жеп көр. Жоқ, оған сенің мармеладың керек емес. Біз өзіміз жасап жатырмыз. Оны өзіміз жейміз. О, Тима, біздің мармеладымыздың түсі қандай болады? Жасыл болсыншы. Бірақ бізде жасыл бояу жоқ. Мүмкін жасыл түсті қалай шығаратынын біреу білетін шығар. Сондай біреу бар ма екен? Лала, сен суретті өте жақсы саласың ғой. Сары және көк түстерді араластыру керек. Сары, көк. Вау! Айтайын дегенім, күлгін жасауға болады ма? Қызыл және көк түсті араластыру керек. Осылай. Вау! Жаным, таңғы асқа не бар? О, не деген көп мармелад? Сәлем, пап. Қайырлы таң. Алақай, бәрі дайын. Лала, бізге мармелад жасауға көмектескенің үшін рахмет. Оқасы жоқ інім. Және кешір, сені сараң деп айтпауым керек еді. Жарайды. Негізі мен сенімен бөлісуге қарсы емеспін. Міне, қаласан барлық жасылдарын жей бер. Маған бір мармелад болады ма? Жоқ. Қалжыңдаймыз, пап. Тоқта, не? Жасыл алма. Оп, ұстадым. Қызанақ, шереген. Фу. Оны жеуге болмайды ғой. Айсберг салаты. Сен ойнан шыққан секілдісің, Лала. Не? Алақай. Дұрыс істедім ғой. Айсберг деген мұзды тау. Оның несін жейсің? Айсберг деген салат. Сандырақтама. Бірінші өзін шешіп алсаңшы. Салат па, айсберг пе? Жоқ, айсберг деген салаттың бір түрі. Домалақ, жасыл түсті. Жасыл? Я. Жасыл болса, оны жеуге болады. Шөп те жасыл. Сонда шөп жейсің бе? Кейде. Жарайды, айсберг салатының жеуге болатынын дәлелдеп беремін. Өзімнің кітапханамның арқасында. Менде кез келген тақырыпта кітап бар. Қазір салаттар. Міне, айсберг салаты. Ол С, П, К дәрумендеріне бай. Оны жеуге болады деп қай жерде жазылған? Міне, қара, рецепт жазылған. Айсберг салаты мен черри қызанағын араластырып, Мен де бояуларымды қызанақпен араластыра аламын. Бірақ оны жеуге болады деген сөз емес. Расымен де. Айсберг салаты шынымен жеуге жарамсыз болса ше. жарайды, мамамнан сұрап көрейік.
Алма шырыны, май, ас жапырақ. Мам, айсберг салатын жеуге бола ма? Әрине, жеуге болады, жаным. Айттым ғой, Лала. Мам, айтшы, ал бізде әлгі айсберг өсе ме? Жоқ, қызым, бізде қыстар тым суық. Ха! Демек бізде айсберг жеуге жарамсыз. Мам, айтшы, бізде банан өсе ме? Жоқ, жаным, банан джунглиде өседі. Ананас ше? Жоқ, Онда авокадо өсетін шығар. жоқ, жаным, өспейді. Көрдің бе, Лала, айсберг салатының қайда өсетіні маңызды емес. Бастысы оны жеуге болады. Алло, сәлеметсіз бе әке? Ата! Лала, қайда кеттің? Алло, ата, сәлеметсіз бе? Мен ғой, немереңіз. Жоқ, басқа немереңіз. Қысқасы, ата, мынаны айтыңызшы. Айсберг салатын жеуге бола ма? Айсберг? Неткен айсберг? Ешқандай айсбергіңді білмеймін. Тағы да қайдағы жоқ нәрсемен тамақтандырып жатыр мені. Ей, әкең қайда? Иә, әке. Жоқ, әке. Бітті осымен сұлу. Атамыз отбасымыздың үлкені. Ол айсберг салаты жайлы естімегенде екен. Демек, мен жеңдім. Онда сенімен ойнамаймын. Не? Сұлу? Мейлі, ойнағым келіп тұрғанымда жоқ. Сол бері түсінбедім. Айсбергті жеуге бола ма, жоқ па? Осы сұлу неге менімен келісе салмайды екен? Тима секілді. Жаным, бұл дауға басқа көзқараспен қарап көрсең қайтеді? Қалай сонда? Қалай ойлайсың? Лимоннан не дайындауға болады? Енді лимонад, лимон бәлішін, лимон қосылған шай жасаса да болады әрине. Оны салатқа қоссам ше? Не? Бірақ мам, лимонды салатқа қоспайды. Қышқылдамсыз болып кетеді ғой. Дәмін көр. Дәмдісің ай. Бұлай істеуге болатынын білмеппін. Онда тұрған ештеңе жоқ, жаным. Күн сайын жаңа бірдеңе білеміз. Бұл өмірде бәрін білу мүмкін емес қой. Жаңа ақпаратты қабылдау қиын болса да, кейде дәмді шығады. Солай емес пе? Айтпақшы, бұл салат Цезарь деп аталады. Оның басты ингредиенті айсберг. Жаным, бәрін тамаққа шақыршы. Сұлу, мамам бәрін тамаққа шақырып жатыр. Ол салат жасады. Айсберг қосылған. Цезарь ма? Иә, өте дәмді. Айтып берші, салат неге айсберг деп аталады? Сол бойы түсінбедім. Себебі бұрын оны мысалға жәшіктерде сақтайтын. Рас па? Рас болғанда қандай? Айтпақшы қызық мәлімет. Айсберг салатын солтүстік Америкада, Калифорнияда өсіріп шығарған. Шамамен 100 жыл бұрын. Ал қазір оны жыл... Сұлу, қайдасың? Тима? Тима, Сұлуды көрмедің бе? Іздемеген жерім жоқ. Жоқ, жаңа кемемді көрдің бе? Әдемі, оны суға түсіруге апара жатырмын. Жарайды, Сұлуды көрсең іздеп жүргенімді айта сал. Жарайды. Теңіз арыстаны кемесінің командасы. Дайындалыңдар, қазір су... Сені Лала іздеп жүр. Білем, сол үшін осында отырмын. Қараш, кемем күшті, иә? Әдемі. Неге тығылып отырсың? Енді бір жағдай болды. Әпкетай, желімді ала тұрайыншы? Я, ала ғой. Рахмет, қазір қайтарып берем. Жақсы. Онда тұрған не бар? Маған ол желім өте қажет болды. Лала гербарий жасап отырғанымды көрді. Желімсіз жасай алмайтыным анық қой. Бірақ бәрібір желімді алып кетті. Өзің рұқсат бердің ғой? Иә, бірақ мұнымен әлі біткен жоқ. Сұлу, қараш, қағаздан көйлек жасадым. Әдемі екен. Бұл көйлек сырттан қалай көрінетіні қызық боп тұр. Киіп көрш? Енді кітап оқиын деп едім. Бірақ... Жарайды, әкел. Шын ба? Тамаша, рахмет Сұлу. Оған қоса, суретке түсіру үшін мамамның телефонын алдым. Сурет? Қазір сүйікті әнімізді қосам. Сүйікті? Көңіл көтереміз. Қане әпкетай, әдемі майысып тұра қал. Күшті жарасып тұр. Күлімдеуді ұмытпа. Сүйкімді. Көңіл көтеріп жатқандай тұра аласың ба? Қап,
жетпеген осиет. Бұл өзі қалай болды? Лала, кешірші, өтінем. Әдейі істеген жоқпын. Кешір. Қойш, Сұлу, түк етпейді. Шын ба? Әрине. Қазырақ жөндейміз. Мәсіған, онда желімді алып келейін. Аха, мен суреттер қалай шыққанын көрейін. Лала сені сол үшін іздеп жүр екен ғой. Сен қашып кеттің. Мен суретке мүлде түскім келмеген. Енді Лалаға неге айтпадың? Айтсам, ренжіп қалады. Оған бәрін айтып беруің керек. Өзің айтпасаң, не сезіп тұрғаныңды Лала ешқашан білмейді. Кемем суға түскім келмейді десе, оны ешқашан суға салмас едім. Солай дұрыс болады. Кеттік Лалаға. О, Сұлу, осында екенсің ғой. Қане, көйлекті ки. Қалпақты да. Қане, мен қасындамын. О, қағаз. Лала, өтініш, музыканы өшіре тұрасың ба? Иә, әрине. Не үшін? Саған музыкам ұнамай тұрма? Әлде мен ойнағым келмей ме? Сұлу, қара, тағы бір кеме жасадым. Маған мұндай музыка ұнамайды. Дауысы тым қатты. Көйлек киіп, суретке түскенде ұнамайды. Ұяламын. Ұнамаған нәрсемді жасаған да ұнамай. Кешір. Жарайды. Маған ренжімейсің бе? Жоқ, саған мұның бәрі ұнамайтынын білген жоқпын. Неге айтпадың? Кешірші, Сұлу. Саған ұнамайтын нәрсеңді жасатқым келген жоқ. Жай ғана сенімен уақыт өткізген ұнайды. Сұлу, ал саған не ұнайды? Енді маған гербарий жасаған ұнайды. Менің көйлегімді гербариймен әсемдегің келмей ме? Лала, табылған ақыл. Қазір келем. Бұл жолы шынымен оралам. Тамаша. Ал енді көйлегімді Тимаға кигізіп көрейін. Жоқ! Қалжың ғой, інім.